14 қыркүйекке арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, бұл күні алдағы болашағыңызға қатысты мықты жоспарлар құрып, орындалмай жатқан жоспарларыңызға қатысты мәселелердің қайдан шығып жатқанын да анықтай аласыз. Сол себепті бүгінгі күнді босқа өткізбей, мәселелеріңізді оңтайлы шешіп, алдағы күндерді жоспарлап тиімді өткізіңіз. Торпақ, барлық нәрсені жақсы жағынан көрсетуге тырысыңыз. Бұл күні өзіңізді сенімді әрі сабырлы ұстау сіз үшін өте маңызды болады. Кері жағдайда түрлі жағымсыздықтарға ұрынып, жоқ жерден мәселе шығарып алуыңыз мүмкін. Сондықтан да айтылған кеңестерге құлақ асыңыз. Егіздер, тепе-теңдік сақтау маңызды. Дәлірек айтқанда, жеке өміріңіз бен жұмысыңыздың арасындағы балансты сақтай біліңіз. Қандай жағдай болса да, жүйкеңізге салмақ түсіруші болмаңыз. Сонда ғана барлығы дұрыс болады. Шаян, жұмысыңызда әріптестеріңізбен немесе көршілеріңізбен қырғи қабақ болудан сақ болғаныңыз жөн. Мәселелер туындап жатса, еңсеңізді төмен түсірмей, жігерлі бола біліңіз. Ең жақсы тәсіл көңілді жүру. Арыстан, шаруаларыңыз көбейіп, сізге көмек қажет екенін байқасаңыз, жедел көмек сұраңыз. Барлық қиын жұмыстарды жалғыз жасауға болмайды. Дегенмен де, бұл күннің жағымды тұсы да бар. Қолыңыздан келетін мүмкіндіктерді барынша көрсете біліп, жаңа деңгейге көтерілуіңіз мүмкін. Бекеш, өзгерістерге қатты құштар болып тұрсыз. Дегенмен де тым асыра сілтеуші болмаңыз. Барлық жағынан алып қарағанда, жұлдыздар сіздің талпынысыңызға жақсы қолдау көрсетпек. Сонда да беліңізді бекем буып, тек алға қарай жүріңіз. Таразы, эмоцияңызды бақылауда ұстаңыз. Көңіл күйіңіздің құбылмалдылығы мен жан-жағыңыздағы өзгерістер сізге жақсы әсер етпеуі мүмкін. Көп жерде сәттілікке жетуге мүмкіндік бар. Тек ойланбай, қызбалықпен айтатын сөздер барлығын құртуы мүмкін. Сондықтан да сөзден абай болыңыз. Саршаян, жұмысыңызда кішігірім мәселелер туындауы мүмкін. Сондықтан да ойыңызды басқа нәрселерге бөле бермей, жұмысыңызды сапалы жасаңыз. Кешкі уақытқа қарай жаңалық естуіңіз мүмкін. Мұқият тыңдай білсеңіз, оның ішінде сіз үшін пайдалы ақпарат та болуы ықтимал. Мерген, жеңіл атқарылатын шаруалардың өзі көп күш салуыңызды талап етуі мүмкін. Бүгінгі күні барлығын жылдам жасауға ұмтылмаңыз. Баяу болса да, барлық нәрсені таразылап, алдын ала ойластырып барып жасасаңыз, мүлт кетпейсіз. Тауешкі, не ексең, соны орасың дейді. Өзіңізді сырттай бақылап көріңіз. Өзгелерге қатысты оларды өкпелететін сөздер мен әрекет жасаудан аулақ болыңыз. Егер жеке өміріңізде түсініксіз жайттар орын алып жатса, сол адамдармен ашық сөйлесуге кеңес береміз. Суқойғыш, үзіліс жасайтын уақыт келген сияқты. Бүгінгі күні өзгелермен келісу, ортақ шешім табу оңайға түсе бермейді. Сол себепті шиеленіскен жағдайлардан алшақтап, өзіңізге келіп, күш жинап алғаныңыз абзал. Балықтар, айналаңыздан айқындылықты, нақтылықты талап етесіз. Болып жатқан нәрселер түсініксіз болып көрінуі мүмкін. Сондықтан да барынша ұстамды болып, сабыр сақтаңыз. Сәлден кейін барлығын ешкім түсіндірместен ақ түсінетін боласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.